İmanның сөйленетін жа 70 бірнеше деген кезде ең соңғы тома не нәрсе десеңіз, ең төменгі тармағы иматутул әза анит тарик. Жолдағы зиянды нәрсені алып тастау. Жолдағы зиянды нәрсені алып тастау. Абу Дауттың риwayatında зиянды нәрсеге қандай нәрселер жатады деп білгіміз келсе, Абу Дауттың сунанында иматутул азми анит тарик. Жолдағы сүйікті алып тастау дейді. Мұсылман өтетін, мұсылманның жүріп жүрген, өтіп жүрген жолындағы қандай да бір зиянды нәрселер болса, сол зиянды алып тастау, бүгінгі тілмен айтқан кезде мектептерде, университеттерде оқылып жатқан экология деген пән бар ғой. Сол экология ол ең төменгі тармақ екен. Ислам оны ұмытпаған. Күллі зиянды нәрсені алып тастау. Адамдарға зиян келтіретін нәрсені алып тастау. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özü bizge bayandığanday men ahraca min tariqil muslimina şeyyen yu'zihim kataballahu lehu bihi hasenaten. Kimde kim Müslümanlarga ziyan tigizetin jollarında jatkan bir ziyanda alıp tastaytın bolsa, şağarıp tastaytın bolsa bulay qaray Allah Ta'ala sol isi üşün oğan bir jaqsı amal istedi dep jazadı deydi. Qaraңыздар. Nege? Ütkeni bağanağa, äwelge tarmağa en abzalı iman ırge tas tur. Сол іргетастың үстінде кішкентай тозаң салмағында салиқалы амал жасасаң, сол Алла Тағала сол амалдың өзін жәннатқа кіргізуге себеп болады екен. Үткен жай хадистің соңында кім мұсылмандардың жолынан оларға зиян тигізетін нәрсені шығарып тастаса, Алла Тағала сол арқылы оған бір салиқалы жақсы амалды жазады. Ва мен кутиба лаху индаллахи хасанатун. Ал кімге Алланың қасында бір жақсы амал жазылса, Adkhalahullahu biha al-janna. Allah sol amal arqılı onu jannatqa kirgizedi deydi. Mine bul qanday taqırıp 71 neşe taqırıp. Qarangız. Eng tömengi babının özi jannatqa kirgizgeli turgan narsa.